Павлодар облысында бір күнде екі адам суға кетіп қаза тапты. Оның біреуі Ақсу кентінде орын алса, бірі Майқайың кентінде болған. Өкінішке қарай екеудің біреуі 11 жасар бала екен. Қазіргі таңда марқұмдардың мүрдесі судан шығарылып туыстарына тапсырылды. Ал бүгін Павлодарда тағы бір жайсыз оқиға тіркелді. Зеленая роща демалыс базасының аумағындағы судан 30 жасар азаматтың мәйіті табылған. Оқиғаның жай жапсарын тілшіміз анықтап көрді. Қайғылы оқиға Павлодар қаласында тіркелді. Осыдан 4 күн бұрын Зеленая роща демалыс базасының аумағындағы өзенге шомылуға келген тұрғын із-түссіз жоғалып кеткен. Бірақ оны туыстары тек бір күн өткен соң ғана құзырлы органдарға хабарлапты. Дереу іздеуге шыққан сүңгуір жасағы марқұмды 3 күн бойы іздеп мәйітін таба алмаған. Тек бүгін ғана жедел құтқару жасағы оның мүрдесін кездейсоқ тапты. Бүгін қайық пен жағалауларды тексеру, қарау, бақылау кезінде мәйіті сол авто көлік көпірінің қасында мәйіті табылды азаматтың. Қазіргі таңда мәйіті туысқандармен ішкі істер басқарманың қызметкерлеріне тапсырылды. Ал екінші бір оқиға Майқайың кентінде орын алды. 11 жасар ойын баласы кенттен 3 шақырымда жердегі көлге шомылуға барған. Өкінішке қарай үлкендердің қарауынсыз қалған бала өз бетімен ыстықта көлге түсіп, сол қалпы суға батып кетсе керек. Күні кеше жедел құтқару жасағы баланың денесін тауып жақындарына табыстады. Ал тағы бір жайсыз жайт Ақсу қаласында болған. Соңғы оқиға кеше тіркелді. Ол Ақсу қаласында 99 жылы туған жас жігіт рұқсат етілмеген жерде суға секіріп, суға кетті. Хабарлама түскеннен бастап осы Павлодар қаласынан Ақсу қаласына сүңгуір тобы шықты. Мәйіті бір сағаттан кейін сүңгуір тобымен табылды. Оқиға орнынан бір 40-50 метрге дейін алып кеткен судың ағыны. Мұндай қайғылы оқиғалардың орын алуына тұрғындардың бейқамдығы себеп. Көпшілігі белгіленбеген орындарға суға шомылса, ата-аналар балаларын қараусыз қалдырған. Осының салдарынан жыл басынан бері 4 бала суға кетіп қаза тапса, жалпы шомылу маусымы басталғалы бері облыста 7 адам қайтыс болған. Сондықтан мамандар тұрғындарды тілсіз жаудан сақ болуға шақырады. Өзгеріс қонар, Ерлан Омашев, Ертіс ақпарат.